Лондон мэрі Сади Хан Брексит бойынша екінші референдум өткізуді ұсынды. Оның айтуынша, үкімет Еуроодақпен тиімді келісімге келу үшін өз міндеттемелерін атқара алмағандықтан шешімді британ халқы қабылдауы керек. Сонымен қатар, келіссөздерге немқұрайлы қарау Лондонға ғана емес, бүкіл Британияға кері әсерін тигізуі мүмкін. Сади Хан Тереза Мэйдің Еуроодақ түгіл Брекситпен келісе алмағанын айтып өкініш білдірді. Естеріңізде болса, Еуроодақтан шығу туралы шешім 2016 жылы өткен референдум қорытындысынан кейін шықты. Әлемге дейін Лондон мен Брюссель уағдаластыққа келе алмай жүр. Қазір бізде екі таңдау бар. Ұлыбритания Еуроодақтан шықса, алдағы уақытта көрші елдермен қарым-қатынасымыз қалай орнайтынын білмейміз. Ал егер ел үкіметі Брюссельмен келіссөздерді жалғастырған жағдайда ортақ мәмілеге келе алмаса, біз 500 мың жұмыс орнынан айырылып, ел экономикасы инвестициядан түсетін 50 миллиард фунттан қағылуы мүмкін.